research how your name Ұлжан, Ұлболсын, Ұлбала impacts your love life, and what people do you think about name, and we'll call the name like this. So research suggests that your name affects the level of success you will achieve in your life, and even where you choose to live. The happiest moment for Kazakh people is the birth of a child. Thus, giving the name for a child is a very serious process, and traditionally grandfather could give the name. So motives for the name in Kazakh culture were varied. Names were given on the specific of the appearance. Very often were given so-called like superstition. If only girls were born, there you call it Ұлбала, Ұлболсын, Ұлдана, Ұлжан. There are relatives who say you have birth to a girl, and there are women who blame themselves, saying, I couldn't give my husband a son. We cannot rule out the stereotype that in Kazakhstan society, the position of the prodigal son is much higher. No specific research has been done on whether this issue is the main reason for divorce. However, such psychological pressure are not uncommon. Siz Ұлболсын, Ұлмекен, Ұлжанға есім жайлы не ойлайсыз? Сіздің ойыңыз? Сол жайлы айтып. Сұрағыңызға рахмет. Жалпы мен өз ойымды айта кетсем, мен бұл туралы ойым нейтралды болып табылады. Себебі былай қарап тұрсаңыз, ата-ана, кез келген ата-ана өзінің ұрпағы болған қалайды. Ал ұрпақ бізде ол ұлы арқылы жалғасады. Сондықтан да келесі баламыз, келесі нәрестеміз ол болсын деген мақсатта ол болсын, Ұлтабар, Ұлжан, Ұлжалғас деп есімдерді қойып жатады. Мысалы, менің өзімнің әжемнің есімі 97 жасқа келіп қайтыс болған, есімі Ұлжалғас болған. Ал былай ойлап қарасаңыз, білмеймін енді, дұрыс емес те секілді, өйткені былайша айтқанда мынандай сияқты қыз болғаны үшін, ой, қыз болма, деген сияқты Ұлжалғас. Хотя бы келесі жолы болсыншы деген сияқты. Ондай сондай сияқты болады. Мен бұл туралы ойым нейтралды түрде. Негізі өзіміз ырымшыл халықпыз ғой, ырым ретінде қойылған есім деп ойлаймын. Сондықтан сұрағыңызға рахмет. Қайырлы күн. Егер де сіздің балаларыңыз тек қыздар болса, оған ырымдап, Ұлтабар, Ұлбазар деп қояр ма едіңіз? Әрине орынды сұрақ, бірақ та мынау кішкене алдыңғы жылдарға үңілетін болсақ, 90 жылдардың соңында, 20 ғасырдың соңында деп кішкене айта кетейін, ол жылдары осындай отбасында ұл бала сүйе алмағаннан кейін қыздарының, осы қыз балалардың есімін ырымдап, ұл болсын, Ұлтабар, Ұлдана деген сияқты қойып жатқан болатын. Бірақ та әрине енді қазақ халқы өзіміздің менталитетімізге сәйкес ырымшыл халықпыз. Осындай ырым-жырымды әрқашанда қолдаған халық болғанбыз. Бірақ та қазіргі таңда енді қарайтын болсақ, мен өзімнің қыздарымның есімін қоймайтын едім. Себебі ол қыздарда Алла тағаланың берілген сыйы. Мысалға, кейін олардың есімін ұл болсын деп қоятын болсақ, олар өзін былай сезінетін болады да, мысалға, менің орнына ол күтті, бірақ мен туылдым деген сияқты өзін бір кінәлі сезіну мүмкін деп психологиялық тұрғыдан қарайтын болсақ. Сондықтан әрине әр бала ол Алланың берілген сыйы. Ол ұл бала беретін болса, Алла тағала өзі береді. Сондықтан 90 сөздің тобықтай бір түйіні, мен өзімнің қыздарының есімін олай қоймайтын едім. Себебі ол кейін есейген шағында кішкене ұялуы да мүмкін да, есімнен намыстануы да мүмкін. Әрине көпке топырақ шашпаймын. Қазақта жақсы сөздер бар ғой. Гүл өссе жердің көркі, қыз өссе елдің көркі демекші. Жауабым осы. I think personally it is not good because it is so sad that our society is so used to between Kazakhs, even though it has some sexist backgrounds behind it. I think that naming your daughter like this and unappreciating her worship, even though if you wished to have a son, you need to appreciate your daughter and give her name like, I don't know, like Altanai, even if it's basic, because
naming your child like this to have another child is disrespecting your child that you already have. So I don't think it's a good idea to name your daughter like this. Thank you. Сіз қыздардың Ұлтабар, Ұлбазар туралы, есімдер туралы не ойлайсыз? Менің ойымша бұл дұрыс емес нәрсе. Өйткені отбасында мысалы ұл туу керек деген сияқты Ұлтабар ұтылсын деп қояды да. Бірақ ол қыздың болашағына кейін әсер ететініне ата-анасы ол нәрсені ойламайды. Кейін ол қыз мектепке барады, тұрмыс құрады. Ол ат өзі үшін ерсі болуы мүмкін. Ondan кейін есім жайлы не ойлайсыз? Сіздің ойыңыз? Ойымша ол болсын, баяғыдан келе жатқан қойып келе жатқан есімдер ғой, бірақ негізі мағынасына қарасақ, ата-анасы бастап ұл бала болғандықтан оған ұл болсын, ұлжыған деп ат қояды. Алайда қыз баласына ол менің ойымша іштей бір ыңғайсыз сезім тудыратын сияқты, себебі мені басында ұл болған қалада қыз болған қалама деген сияқты іштей осындай бір өкініш, реніш болатын сияқты. Сол үшін қызға әдемі есімдер қоюға болады деп ойлаймын. Сіз ұл болсын, Ұлтабар, есімдер туралы не ойлайсыз? Жалпы менің ойымша ол дұрыс емес есімдер. Қыз бала болғаннан кейін қызға нәзік аттар қою керек деп ойлаймын. Жалпы ол енді кезінде сондай жағдайлар болған, ұл бала дүниеге келсін деп үміт етіп қойған болатын. Ал қазіргі кезде ондай қою менің ойымша қате түсінік. Сіз ұлжалға, сол сезім, ұл бала, Ұлдана есімі жайлы не ойлайсыз? Кішкене айтсаңыз. Мен негізі қыз баласына ондай ұлдың есімін қойған дұрыс емес деп ойлаймын, себебі адам дүниеге келгеннен кейін оның болашақта қандай тұлға болып қалыптасуына байланысты соған бағыштап есім қойған дұрыс деп ойлаймын. Сол себепті оның керісінше жақсы тарихта болған адамдардың есімдерін қойса дұрыс болады. Болмады? Сіздің туысқандарыңызда достарыңыз қызын ұл болсын деп қойып жатса қалай қарайсыз? Немесе өзіңіз мысалы? Өзім точно олай қоймаймын, бірақ та достарым қойып жатса, енді ол өздерінің балалары артық әңгіме етпейді. Рахмет. Ұл жалғыз, Ұлдана деген қыздар осы атты берген адамға ренжиді деп ойлайсыз ба? Иә, кейбір қыздар ренжуі мүмкін. Бұл өзінің есімін қалай қабылдайды соған байланысты. Енді қыз бала өзінің есімі ерекше әдемі болғанын қалайды ғой. Және де бұндай есім қойғанмен келесі дүниеге келетін сәби ұл болмауы да мүмкін. The United Nations Population Fund in Kazakhstan has determined the number of women in the country whose names begin with boy. From 1905 to 2019, 75,400 girls were given names directly related to boys. It happens because they had a dream of having a son in the future. But this is back the question, why aren't the names Ұлдана and Қызжалғас given after the crowd of boys? Well, let's say it's a shame to add girl to boy's name. But why is it normal to add boy to girl's name? Where the name Ұлдана is often given to daughters. There are some other interesting facts that we know from the available data. 29.7% of girls with this name in this country have graduated from university. Almost this name is given in village, like in small towns, and it is 53% and the 47% in cities. Secondary education 22%, special secondary and vocational education 32%, basic, secondary and primary education 15%. It shows that this name is decreasing from time to time. The results of our name are incredibly important and essential part of our identity. They carry the personal, cultural, family and historical connection. They also give us a sense of who we are.
as the communities in which we belong and our place in the world. This is why mispronunciations, misuse of our preferred common names, and possible hurts and impact the sense of belonging on campus. The undeniable truth, however, is that this thing will happen. Many times individuals whose names and pronouns are used in a wrong manner are put in the difficult position of approaching, correcting, and calling in folks.